Жәрдем сұраушылар жәрменкесі Жамбыл облысында осындай ерек шараны шыңға батқан шаруалар өткізді. Балғын көкөністің орнына кәдімгі солған, қураған өнімдерін жұрт назарына ұсынды. Бүйтпеске шара жоқ, өткені облыстағы 10 ауданның 6-ауы суармалы суға зәру. Әсіресе Қордай мен Меркі ауданында жағдай тіптен ұшыққан. Қазірдің өзінде 1000 гектар қызылша қурап жай тұр. Даурыққан диқандар қызықтың көкесі қазір емес, күзде қант қат болғанда білінеді дейді. Нұрлан Асқар анығын айтсын. Бұл табысқа кенелеміз деп тақырға отырған меркілік шаруалар бәрі биыл кілең қызылша еккен. Қуаңшылықтан құтылмақ болған диқандар тәтті түбір тамырын бір емес үш рет отырғызыпты. Бірақ ернеуге су келмеген соң бар амал декер дейді. Енді 25 ірі қожалықтың тұтас өнімі көз алдарында қурауда. Мысалға бізге ек деген ей, не ектік оны шы? Бәленбай тиын жұмсадық оған. Сол қаражатқа бізге көмек сұраймыз. Субсидия бере ме? Қалай үкімет жағынан шы мысалы? Жалпы өңірде қызылша өндіретін екі үлкен аудан сусыз жатыр. Бас аяғы 1000 гектар қызылша алқабына су мүлдем бармаған. Одан бөлек көктемгі үсік пен жаздағы шегіртке де өнімге кесірін тигізіпті. Бұған кешіккен субсидияны қосыңыз. Енді шығынға белшеден батқан шаруалар тұтас өңірде төтенше жағдай жариялауды талап етеді. Өйткені өнімсіз күзде қан құны шарықтайды деп болжайды. Бізге қазір режим ЧС объявлять етсе, кішкене режим ЧС, приобретение режим ЧС, это нам позволит пролонгировать кредиты наши, либо продолжить дальше наше начатое, закончить. Диқандар қызылша егуге көндіріп, құрғақшылық жағадан алғанда жәрдем бермей отырған жауаптылар ісіне күйінеді. Ал аудан әкімі Баубек Жорабек жағдайды жұтпен теңеп отыр. Жалғыз мерке емес тұтас өңірде тіршілік нәр тапшы екен. Бұған Қырғыз тауындағы мұздықтардың ерімеуі себеп дейді. Енді шығын есептеуге бас қаладан келген комиссия шешім шығармақ. 3000 гектар қан қызылшасы биыл ауданда егілген. Оның тек 1700-і ғана қазсушармен келісімге тұрған. Көбісі дәл сумен келісімге тұрмай, қант қызылшасын егіп тастап отыр. Біз қазір мынау бергі именно қазсушармен келісім шартқа тұрғандармен жұмыс істеп жатырмыз. Шарт бойынша жалғыз Меркі ауданына Қырғызтау сілемдерінен 1,5 текше метр су келуі тиіс. Бірақ биылдыққа тамшы су да тамбапты. Төтенше жағдайды енгізу үшін аудан үкімет шешімін күтеді. Ал таяу күндері 1000 гектар қызылша алқабына расымен де су келмесе, шаруалар болжағандай күзде қант құны шарықтау әбден мүмкін. Нұрлан Асқар, Жамбыл Отандыбаев, атамекен бизнес, Жамбыл облысынан.